Ассалаумағалейкум құрметті отандастар. Бүгін біз сіздермен ораза айт мерекесінде қандай амалдарды орындау қажет, осы жайлы әңгіме қозғайтын боламыз. Ораза айт алдымен мешіттен бастау алады. Күллі мұсылман таң атысымен Алланың үйіне қарай ағылып, алдымен құлшылық жасайды. Мешітке бармас бұрын ғұсыл алу, жуынғанда дененің барлық бөлшектеріне су баруын қадағалау керек. Ауыз қуысы мен мұрынды да шаюды ұмытпаңыз. Мисуак қолдану. Мисуак болмаған жағдайда тіс пастасы, щоткасын да пайдалансаңыз болады. Бастысы ауыз қуысының тазалығы мен жағымсыз иістен айырылу. Алайда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәсәлләм әрдайым қолданған мисуактың пайдасы ұшан теңіз. Мұны да ұмытпағайсыз. Одан кейін жақсылық жасау, біреуге қол ұшын беру, көмектесу. Одан кейін киіміңіз жаңа, не болмаса таза болған дұрыс. Одан кейінгі амал намазға ерте бару. Қолыңыздан келгенше Құран тыңдап, дін өкілдерінің уағыздарын естуге үлгеріңіз. Кейін айт намазын оқып, хұтпа тыңдаңыз. Ал одан кейінгі амал мешітке бармай тұрып, үйден тәтті дәмінен жеп шығу. Алла елшісі жасағанындай, тақсан болатындай, 1 немесе 3 құрма жеу. Ал енді соңғы амалымыз мешітке барар жолда тәкбір айту. Алла ұлық деп Раббымызға мадақтар айтқан жөн.